Эльмира Шымбалатова, заңгер, өз көп балалы ана, қоғам белсендісі. Енді сіз ең бірінші көп балалы ана ретінде, одан кейін заңгер ретінде, Қазақстанда осы отбасылар үшін экономикалық зорлық-зомбылықтың қауіптісін, осы баптың ішінде қауіптерін қалай білесіз, қалай оны сипаттап, қалай айтып берер едіңіз? Рахмет, Байла ханым. Өзімді таныстыра кетейін. Менің есімім Эльмира Мұратовна. Көпбалалы анамын. Осы Алматы облысында ауылдық жерде тұратын нағыз қазақ отбасының біріміз десек те болады. Енді мына заңға келсек, аталмыш заңның бірінші тарауы, бірінші бабы, 8-ші тармағында экономикалық зорлық-зомбылыққа түсініктеме бере отырып, оған жататын адамды заңда көзделген құқығы бар тұрғын үйінен, тамағынан, киімінен, мүлкінен, қаражатынан қасақана айыру деген. Осындай құқық бұзушылыққа жол бермеу делінген. Енді бұл қарастырып отырған заңымыз, заң жобасы, яғни енді Құдай бетін аулақ қылсын, қабылданбайды деп сенеміз. Әзірше заң жобасында отбасында тұрмыстық зорлық-зомбылыққа қарсы іс-қимыл болғандықтан, бұл жерде адамға қарсы деп кімді айтып отыр? Ата-ананы, баланы, отбасындағы әжені, атаны, сол сияқты отбасының мүшелерін. Неге осындай ата-ананы, әкесін, шешесін болса, неге анық жазбайды? Отбасындағы тұрмыстық зорлық-зомбылыққа қарсы іс-қимыл туралы заң болғанда, нақты баланы, ананы деп неге жазбайды деп, мен қазір сіздерге 380 көп балалы ананың атынан сөйлеп тұрмын. Осы бір айдың көлемінде менің желідегі парақшаларыма, WhatsApp-ыма неше түрлі сұрақтар келіп жатыр. Соның ішінде кейбіреулер түсінбейді, бұл жерде отбасыға қатысты емес қой, бір адамға дейді. Ол адамға қатысты қылмыстардың бәрі бізде онсыз да қолданыста жүрген қылмыстық кодексте, қылмыстық процессуалдық кодексте, азаматтық кодексте қарастырылып қойған. Сол бар заңды қолданып алсын алдымен. Одан кейін барып мынандай талбаса заңдар, заң жобасын шығаруға мүмкіндік болады. Енді ары қарай айтатын болсам, нақты 8-ші тармақтағы заңға келетін болсақ, ата-анасы, енді мен бұл жерде нақты ата-анасы баласы деп айтылмаған, бірақ отбасылық заң болғандықтан осылай сөйлеймін. Ата-анасы баласына қасақана тұрғын үйінен айырса, немесе заңда көзделген белгілі бір шаршы метрге сай келмесе, бір жерде 9 метр квадрат деп жатыр, бір жерде 15 квадраттан 30 квадратқа дейін деп жатыр, бір балада өзінің жатын бөлмесі болу керек дейді. Өзінің, как говорит, личное пространство болу керек дейді. Ол біздің қазіргі таңдағы қазақ отбасында қайдан болсын? Қайдан болсын? Қазір күні қаншама отбасы, оның ішінде әсіресе көп балалы отбасы. Мен уже жалғызбасты аналарды айтып тұрған жоқпын бұл жерде. Жалдамалы пәтерлерде өмір сүріп жүр. Енді біз қазақ болғаннан кейін бір баламен ғана шектеліп қалмаймыз ешқашан. Бір жары қайтыс болып, не болмаса, денсаулығына байланысты болмаса, біз неғұрлым көп балалы болуға тырысамыз. Өйткені тәрбиеміз солай, салт-дәстүріміз солай. Бір-біріміз бауырмашылығы өссін деп, бір баламен емес, кем дегенде екі ұл, екі қызбен шектелеміз. Енді осындай біз баламызды осы заңға сай келетін болсақ, біз балаларымыздың асырауға емес, біз балаларымызға зорлық-зомбылық, экономикалық зорлық-зомбылық көрсетіп отырған адам болып тұрмыз автоматтан. Тамағынан айыруға келіп болсақ, қазіргі таңда ата-анасы баласына жегісі келген баланың өзі қалаған алып беруін былай қойғанда, заңда көзделген қарапайым азық-түлік себеті болады ғой, продуктовая корзина. Соған кіретін жарма, қант, ұн, печенье, сүт, ет, тағы басқа сияқты өнімдердің өзін толық қамтамасыз ете алмайды. Ондай отбасылар жеткілікті мына заң шығарып отқан қарынты көйлегі көк көкелеріміз бен ханымдар мен мырзалар қосылмайтын шығар мен айтқаныма. Бірақ мен сондай ортадан шыққандықтан толыққанды айта аламын. Ондай отбасылар жеткілікті. Сонда бала шағасының қамымен тиын тебен тауып, отбасын ойлап жүрген қаншама қарық халық айналып келгенде, тағы да сол зорлық-зомбылық көрсетіп отырған болады өз баласына. Кейін мен енді нақты айтайын деп отырмын, өйткені мына жерде нақты жазылғандары сол екен. Неден айырғаны жазылғанда, ал кімнен не айырып отқан жазбаған? Енді ары қарай толықтырып кетейін. Киімінен айыруға келер болсақ дейді. Иә.
Nakta, nakta, ya. Kazak halkın köbünesе көп балалы отбасылар болот. Мен оны шаршамайм, неге көп балалы отбасы деп айта бересің, айта бересің дейді. Көп балалы отбасы болып алдыңдар алдымен деп қайтарам енді қыста. Дұрыс айтасыз. Белгілі бір денсаулық, так, берекелі. Берекелі отбасы болу үшін бір баламен шектелмейміз. Барынша ең болмағанда екі ұл, екі қыз, аға, іні, әпке, сіңілі, бауыр деген атауларды біз мақтан тұтатын халықпыз. Өзің кез келген жерде таныстырғанда біз не деп таныстырамыз? Мен аты жөнін былай деп таныстырмаймыз ғой. Біз бірінші мынанша баламыз, осында өсіп өнген рудан шыққанбыз деп мақтанышпен айтамыз. Ал осы балалар мен қазір тыңдап отырған қай қазақ болсын да, ол өздеріңізден егер қарапайым қазақ отбасынан шыққан адам болса, өздеріңіз де түсінесіздер. Ағасының шалбарын, әпкеңіздің көйлегін киіп өстіңіздер. Иә, бір-біріміздікін. Иә. Ал заңның осы тармағына сәйкес, сонда бәріміз де экономикалық зорлық зомбылыққа ұшырап отырмыз. Үлкен қызымның киімін екінші қызыма киіндірсем, мен екінші қызыма экономикалық зорлық зомбылық көрсетіп отырған боламын. Қазақта, қазақтың өзінде ит көйлек кигізу деген салт бар. Енді нақты өз отбасымда болған нәрсені айтып берейін. Мен күйеуге шыққаннан кейін 3 жылда 3 қыз босандым. Ең үлкен қызымның ит көйлегін распашонки. Yeah. Для детей есть. Соны екінші қызыма кигіздім. Оны үтіктеп тазалап, дезинфекция жасап, үшінші қызыма кигіздім. Одан кейін күйеуім түсінбейді, мына не істеп жатсың деп, бұл ит көйлек кигізу салт дәстүрі, ол жай ғана ырым емес, ол салт дәстүр. Ол анау иісіздің сын бір-біріне бауырмасыл болсын, бір ұядан шыққан білсін. Кейін өскенде әлі сақтаулы тұр сол анау. Ертең өскенде солардың немерелеріме көрсетем деп отырмын. Иә. Yeah. Міне осындай отбасынан шыққан қызды сіздің анаңыз деп немерелеріме. Ал осы қарапайым ырымның өзі аталмыш заңның 5-ші бапта жаңа Мадияр мырза айтып кеткендей, адам құқықтары мен бостандықтарына қысым жасайтын және отбасылық тұрмыстық зорлық зомбылыққа ықпал ететін әдет-ғұрыптар мен дәстүрлерді болғызбау деген бап бар. Мен күлкім кетпетті осы бапты естігенде. Дәстүрлерді болғызбау деп қазақ халқына қалай айта алады адам? Иә. Yeah. 300 жыл бойы жоңғар шапқыншылығына ұшыраған 70 жыл бойы кеңес одағын қысым көрген қазақ халқы қалай тірі қалды, қалай ұлт ретінде сақталып қалды? Осы дәстүрді сақтағанның арқасында мына жерге әкеп әдемілеп бадырайт жазып қойыпты, дәстүрді болғызбау. Дұрыс айтасыз, иә. Мен өзім емес, мен тыңдап отқаннан мен бірінші информация бердім ғой көп балалы аналарға, осындай мен 47-ден бері бір өзі 2 ай бұрын. Ой, қойшы Эльмира, күлкілі ғой ол заң. Ол өтірік ол, оны уайымдамашы дейді. Мен де бір ай солай жүрдім, пока сіз ақпарат бергенде. Одан кейін дәл сіз айтқанда мен түн ұйқым 4 бөлініп, ана 5 баламның тағдырына қорқып, шынымды айтсам... Дәл қазір көпшілігі сондай жағдайда отыр. Нервный стресске ұшырадым десем де болады. Күйзелісте. Енді келесі, мүлкінен қаражатынан айыру дейді. Ал сонда мүлкінен қаражатынан опять-таки отбасының ішінде кім кімді айырады? Ері әйеліне. Әсіресе жаңадан отбасы болған жас семьялар, жаңа айтып өткендей, қатынды бастан, баланы жастан деп. Отбасы институтында біреу жоғары тұрады, біреу кіші тұрады. Ол ешкімнің құқығынан айыру, не болмаса біреуді кемсіту емес. Ал қазақ қоғамында ол орысша қыстырып жіберіп отыр, мен кешіріңіздер. Символ қазақ қоғамында ол қалыпты жағдай. Әйелі еріне мойынсыну керек. Бір саты төмен. Бір саты өзін төмен сезініп, ол төменмін деп ойламай, әйел ерінің айтқанын тыңдау керек. Енді мойынсыну. Шариғат бойынша да, иә. Енді ол жерде қатынды бастан қалай тәрбиелейді? Егер ол жас келіп түскен келін, өзімізде келін болып түскен де қаншама стресске ұшырады, қанша тәрбие көрдік. Енді 20 жыл өткен соң сол енелерімізге, абысындарымызға рахметімізді айтып отырып, дәл сондай олар үйреткендей абыройда үйіп отырған отбасымыз бар. Ол жас бала 5 жасар, 8 жасар бала дейді деп алады, а мен тақырыбын қозғамай қояйын. 20-25 жасар жас қазақ отбасына келіп түскен келіннің өзі бір тәрбиеге келмесе, ол ары қарай отбасы болмайды. Өйткені отбасын сақтап қалатын әйелдің шыдамдылығы мен тәлім тәрбиесі отбасында көрген. Ал балаға келетін болсақ, әрбір ата-ана өз баласын толыққанды материалдық жағдайының жеткіліктілігін қалайды. Ешкім мына баламды мен кемсітейін ау, мына көш кигізбей ақ қояйын ау деп жүрмейді ғой. Сол материалдық жағдаймен қамтамасыз етуге тырысады. Бірақ біздің қазіргі қиын қыстау кезеңде барлық қымбатшылық,
Бала қалатын тауарлардың кейбірін жағдай жетсе, кейбіреуінің жағдай жетпей жатады. Енді қоғамда кездесетін мас күнем, жаман жолға түсіп кеткен ата-аналардан басқа жөн түзу ата-аналардың өздері де қазіргі күнде психологиялық травмада жүрген ата-аналарға әкеліп мынандай заң тағы қойсаң, не болады бұл отбасы? Отбасын қорғау ма бұл, отбасын қорлау ма? Өкімет 2019 жылдары көп балалы отбасыларға әр баласына 21 мың теңгеден 6 ай ғана берді. 6 ай. 21 мыңның жыры деп тұрып айғалап тұрып берді, 6 ай ғана берді. Сосын оны қысқартып тастады. Шумиха басылған соң. Қазір күн көріс деңгейін есептеп, әр аймағынан әр соның айырмасын ғана береді. Қала ол күн көріс деңгейінің 70% қазір 23915 теңге құрайды. Қазіргі кезде жұмыссыздық елімізде басым. Ол АСП дейді ғой, енді қарапайым тілімде айтқанда. Атаулы әлеуметтік көмектің өзін көп балалы отбасыларға бір итке сүйек тастағандай қып береді. Сендер жұмыс істемей отырсыңдар, сондықтан алып отырсыңдар дегендей. Оның өзін қысқартып, енді қазір жоқ болудың қасы. Қазір кезде жұмыссыздық елімізде басым болып тұрғанда қымбатшылықта жағамыздан алып бара жатыр. Отбасына төніп тұрған қауіптер бұл заң жобасынан да басқа жетеді. Мемлекетімізде жағдайы төмен отбасылар өте көп. Тұрмысы жақсы отбасылардан 4-5 есе мүмкін одан да көп шығар. Жаңағы 18-30 метр квадрат көлемінде жалдамалы пәтерде тұрып жатқан баласын, ішер асын, киетін киімін әрең тауып беріп отырған атана, табыс деңгейі күн көріс деңгейінен аспайтын болса, ол қалай жеке өз мүлкін, мысалы бала планшет алып бер дейді, телефон алып бер дейді, ол оны қалай қамтамасыз етеді? Оны алып бере алмаған ата-анасының қандай қателігі, қандай жауапкершілігі болады бұл жерде? Сұрақ, иә. Ол сұрақ барлығымызды мазалайды. Қай кезде жаңағы бұл экономикалық сұрақ, жаңағы зорлық-зомбылық бойынша кімге қашан қандай шара қолданады екен? Енді тұрғын үйінен, тамағынан, киімінен қасақана айыру деп айтып отырған өзі күлкілі ғой. Сосын қазір мына медиа ортада единичный случайларды бақыр айтып қойып, бүкіл жаңалықтарға көрсетіп қойып, бүкіл қазақ отбасының оның керегі жоқ. Мен қазір кім тыңдап отқанын білмеймін енді, бірақ айтарым, онда единичный случайларды бүкіл республикаға, даже шетелдерге жайып, біздің қазақ қоғамын қарапайым салтты ұстанып отқан қазақ отбасыларға осы сүмірейтіп солардың жағдайын түсіріп тұрып, мына заң бізге керек дегенге навязывать не надо. Керек емес. Керек емес. Ол единичный случайлар болса болған шығар, бірақ болған жағдайда да ол қылмыстық кодексте де, қылмыстық процессуалдық кодексте де қарастырылған сол заңдармен ақ жауапқа тартылады. Мынандай талбаса адамның миын ашытып, одан бала шағасының нәпақасын тауып жүрген ата-аналарды одан сайын тығырыққа тірейтін заңның ешқандай қажеті жоқ. Жоғарыда айтылуға сәйкес ата-ана баласын экономикалық зорлық-зомбылық көрсеткен болып, мемлекет баланы ата-анасына айырар болса, мемлекет демес қой. Берілген санға сәйкес бала жалғыз учаскелік инспектордың зорлық-зомбылық көрсетілді деген болжамы ғана бар деген бір протоколдың негізінде ғана жеке ұйымдарға табыстайды апар. Және ата-анасымен көрісу мүмкіндігінен айырады. Ал ол жерде бала қандай жағдайда болады, не жейді, не ішеді, қандай медициналық препараттар беріледі, ол балаға не жасалады ата-ана үшін белгісіз. Ол отбасы осындай жағдайда қайдан отбасы ретінде сақталады? Ана баласынан айырылған жағдайда қандай күйде болар, айтпаса да бәріне анық. Осындай күйде ол тағы белгілі бір сараптамалардан, психокоррекциядан өту керек. Ол қайда психокоррекциядан өтеді, егер балам деп шырылдап отырып, ана жерде жүйкесі жұқарып отырса? Өтпейді ешқандай. Түптеп келгенде ашынған аналар қарап отырмайды. Мен қазір 380, ресми түрде 380, енді олар ары қарай тарқатса қаншама миллиондаған аналардың атынан сөйлеп отырмын ғой. Заң жобасының авторлары және қолдаушыларына айтарым, қазақ көп шығар, бір жарылатын халық. Ананың баласына деген сезіммен ойнамаңыздар. Ана мен баланы қолдау деген желеумен біздің ерлеріміздің жігерінде құм етпеңіздер. Қатынды бастан, балан жастан деген сөзді қайта-қайта айта бермеңіз дейді. Бірақ отбасында тәлім тәрбиесінде араласып, отбасыға көмек деген желеумен отбасына керісінше ілік салып отырсыздар. Айналдырған 5-6 депутат дейді. Бұл қазақ халқы, Қазақстан Республикасы көп бала, көп ұлтты республика, Қазақстан мойындаймын. Бас иемін, өзімде сондай 5 тілді білген себебім, сондай көп ұлтты ортадан шықтым. Бірақ Қазақстан халқын. Дегенмен де қазақ ұлты құрайды. Yeah. Қазақтың қазақшылығына қол соғушылық болсаң.
Мындай заң жобаларын қарастыруға, енгізуге миллиондаған қаражатты ұлт болашағына балта шабу үшін жаратқанша, сол отбасын асырай алу үшін күні-түні жұмыс жасап жүрген дипломы бола тұра, қара жұмыстан нәпақасын тауып жүрген ер азаматтарымыздың балам деп шырылдап, бірнеше жұмыста мәжбүрлі түрде жұмыс жасап жүрміз. Балаларымызды бір-біріне қаратып қойып отырмыз. 12 жасқа дейінгі балалар жалғыз, біз қалай тастаймыз? Тастамаймыз. Жалғыз емес, иә. Олар бір-біріне қарап отыр. Осындай жағдайда отбасының жағдайын көтеріп бар, одан кейін бізді соттауға көше беріңіздер. Бұл жерде тағы да бір назар аударғым келіп отқан жерім, бұл заңда қазақ халқының ұлттық болмысы еш көрсетілмеген, отан отбасынан басталады деген мағынасы тереңде жатқан қағидатқа қарсы келетін заң нормаларын күштеп енгізу, отбасылық институтқа көмек болып, отбасын сақтап қалудың орнына отбасының ішіне іріткі салып, қазақты қазақ еткен, ұрпақтан ұрпаққа жалғасып келе жатқан үлкенге құрмет, кішіге ізет деген тәрбиеге қарсы келіп, балаларымыздың санасын шатастыратын ұғымдарды енгізіп, сол арқылы қазақтың болашағына балта шабу болып табылады. Егер мен тыңдап отқан Қазақстан халқы мен қолдайтын білемін, ал жоғары жақта өкілдер дұрыс емес десе, басымды шаба беріңіздер, рұқсат. Сондықтан мен ең алдымен ана ретінде, одан кейін қазақ ретінде бұл заңға түбегейлі қарсымын және алынып тасталуын қалаймын, талап етемін. Рахмет. Тыңдағандарыңызға рахмет. Рахмет, Эльмира ханым.